Так, бізде Қыран. Мен таппайсыңдар деген ойдамын. Қыран KZ, Қотаж, Тоты қыз, бәләт, қандай қандай адамдармен ойнап жатырмын мен. Аяқ асты кіріп кеттім мына жаққа. Азамат дей берейін ба? Жоқ, батыс деп. Батыс? Иә. Долбоеб. Ладно. Е, прикинь, ойнап жатсың. Е, долбоеб, батыс қайдасың? Болды ғой, батыс болса неше түрлі әңгімелер айтамын ғой сен туралы. Сілімтік жеп қоямын ғой. Уақытында көреміз. Мынаусың ба? Азамат, сен не болып тұрсың? Қандай не? Айтуға болмайды. Е, долбоеб, ты че, орыстың шошқасы Ирина, Ирина, а, долбоеб, Азамат құтқар, долбоеб, Азамат қаяқтасың? Батыс қаяқтасың, батыс, батыс, құтқар, долбоеб. Таппайсыңдар. Таппағанда екеуміз тимейді. Басқа нәрсеге айналсайшы, мал. Тоты қыз. Тығылып ал, тығылып ал, тығылып ал. Тоты қыз. Тығылып ал. Мен тығылып тұрмын. Ана қарсы. Ебать. Ана. Бәлә, ана көрінбей тұрмын деп ойлап отыр едім. Ебать, мына жақтан қашпасақ болмайды едім. Батыс бір 10 секунд, 10 секунд шыдап берсек болады, батыс. О, менде не бар, ананы өлтірсең. Еп. Бізге бір басқа идея керек. Мынандай затқа айнала салуымызға да болады, иә. Қайдасың, қайдасыңдар? Таппай жатырмын сендер. Ох, бәлә. Ана, йогурт. Батыс қаяқтасың? Точно таппайды. Эх, таппаған не? Не мынау? Қайдасыңдар? Шығыңдар, шығыңдаршы. Мына әлі мынандай болып тұрсың ба сен? Туалет жүр ғой, туалет. Ебать, победа, Азамат! Нихуя себе, нахуй, жеңдік, пиздец па? Ей, Қыран, қай жақтасың? Мен қазір сені ұстап алсам, мынаусың ғой деймін. Или мынаусың ба? Или мынаусың? Жоқ, жоқ, жоқ. Мынаусың ғой деймін примерно. Или мынаусың. Так, мына қайсы? Блин. Или мынаусың ба? А, жоқ. Мынаның ішін көріп көрейінші қазір. Так. Ей, мынау ғой. Осы, осы. А, жоқ. Е, ар жақтан біреуді көріп тұрмын. Біз сені алдап соқтық, баука. Блин, сендер читерсіңдер ғой. Азамат, сен де Гуглдан скачать еттің ба бұл ойынды? Иә, мен де Гуглдан скачать еттім. Бұл лох қой, таза Play Market'тен скачать етеді. Майнкрафтты сатып алатын адам ғой бұл, таза Гуглдан. Баука, Ал, ал, ал. саған предложениеміз бар, короче. Бір минутта, осы бір минутта бізді екеумізді де өлтіріп тастасаң, сенің кәсібиіңізге 5000 5000 теңгеден 10 000 теңге салып жібереміз екеуміз. Да, екеулеріңді өлтіруім керекпін ғой. Екеумізді де. Егер мені өлтірсең 5000 теңге саламын, ананы өлтірсең ол саған 5000 теңге салады. О, о, болды, таптым ғой. Мынау кім? Ох, Мынау кім? бізге барынша ұсталмау керек енді. Мынау кім? Ебать. Азамат кірдің қораға 5000 теңгеге, маман Каспийнан ұрла шешең. 5000 теңге үшін жапина десе. Ох, бәлә. Азамат пиздец болды ғой енді. Маман Каспий пиздец болатын болды ғой шеше. Ебать, 10 секунд қалды, маған шыдау керек. 8 секунд қалды, шыдау керек. Сен қайдасың? Шыдау Сен керек, қайдасың? 8 секунд қалды. Мә, жарыққа шығайықшы. Мә, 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 граната, мә, граната. Ебать, нахуй ұстай алмадың ба? Мына жүрік қой мынандай болып. Азамат, 5000 теңге минустасың, бро. Ә, нахуй, сука. Ананы мен табасым, анау маған береді күтіп. Ондай емес, жоқ, ондай нәрсе айтқан жоқпыз біз. Ал, киімді ауыстыру керекпін. АФК болып қалды, баука, АФК, ё-моё. Көптім, көптім. Бля. Отқыз покину дейді. Екеуміз бірге бір ойнаймыз енді. Ебать, Азамат. Бля. Короче, Азамат, М, осы ойында мені қазір жеңсең бар ғой, егер осы ойында жеңсең, жаңа Баукаға 5000 теңге қарыз болдың ғой сен. Сол 5000 теңгені мен сенің орныңа мен бере саламын оған. Қалай қарайсың? Жоқ, маған берді шеше күнде. Ә, о Баука ойында жоқ қой, екеуміз ғана болып тұрмыз ғой. Да ладно, давай. Егер мені жеңсең, қазір мен тауып алсаң, мен саған 10 000 теңге қылып беремін даже. Че там, қалай қарайсың? Давай. Все, келістік. Егер сен ұтылсаң, сен маған бересің. О zaman ойланып көремін. Все, давай, басталды. Сүйем сені, басқаны таңдамашы. Жүрегім деп алды. Е, бля, онда жоқ қой, ема, существование. О, шеше, өлейін деп жатыр, долбоеб, өлейін деп жатыр. Қаш, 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 қаш. 40 секунд қалды. А, долбоеб. Шошқа, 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 шошқа. Ох, бля, қаш, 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 қаш. Тут 20-30 секундың қалды, Азамат, 30 секунд шыдасаң, мен өлтір. О, 10 000 теңге, яғни ау, 10 000 теңге күтемін. Не дейсіз? 10 000 теңге күтемін. Ё-моё. Сен балақай, сенде Каспийда жоқ қой. Қалай аударамын мен саған оны? Менде Каспи бар. Бар? Иә. Сен жасың қаншада? Жасым не істейсің, балбой? Жоқ, жасың қаншада, айта салшы. 13-те. 13-те. Каспий, Каспийді өзі 16 жастан бастап ашады. Жоқ, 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 былай ашуға болады. Детский Каспий, да, значит, сенде. Иә. Детский Каспийда, бауырым, 5000 теңгеден артық жіберілмейді, есіңде болсын. Ол жібермеді. Ә, ладно, ладно, аударам, не болды соншама? Айтыңызшы маған, өтініш, бір рет Counter Strike. Counter Strike. Қандай? Counter Strike. Қандай, қандай? Көтің бана етеді ау сен. А, болды, болды, болды. Давай, на, достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгін сендер түнде өтілім. Ебать, өзім өтіп жатыр. Все, болды, видео аяқталды.